Аймағымызда кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған бағдарламалар арқасында бизнесін өрістетіп жатқан кәсіпкерлер аз емес. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры ұйымдастырған баспасөз турында осындай қолдаудың арқасында қанат жайған кәсіпорындар жұмысы таныстырылды. Кәсіпкерлік өрістеген сайын аймақ экономикасының дамуына жол ашыла түспек. Осы орайда жеке кәсіпкер Жұмабек Сәдуақасовтың аяқ алысы жаман емес. Ол мемлекет қолдауын пайдаланып, құрылыс материалдарын шығару ісін қолға алған. Бүгінде өнімдерін сатылымға шығарып, тапсырыс қабылдап жатыр. Өндіріс орны тас төсеніштер, жиек тастар, қабырға материалдарын шығаруға қажет құм мен тасты, басқа да қажетті шикізаттарды облыс аумағынан алады. Осыған шығаруға құмды, тасты, шиелі, жаңғырған ауылдарынан аламыз, цементті, дежубо мекемесін аламыз. Барлық өнімдеріміз осы облыс төңірегінде өткізіп тапсырыстарды қабылдап жатырмыз. Әзірге мемлекеттік стандарт арқылы сертификат алып, STKZ кәсіпкерлік палатасына алдық. Жұмыс барысы барлығы автоматтық жүйеде жұмыс жасайды. 10 адам жұмыспен қамтылған, жұмысшыларға барлық жағдай жасалған. Кәсіпкерлік сектордың дамуына әсер ететін ауқымды бағыттың бірі мемлекеттік жекеменшік әріптестік. Бұл ретте даму қорының өкілдері қаладағы Сыр перзенті балабақшасында болды. Баланың жан-жақты дамуына жағдай жасалған бөбекжайда 320 бүлдіршін тәлім алуда. Мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасы бойынша бұл Сыр перзенті балабақшамыз 2020 жылы іске қосылды. Жобалық қуаттылығы 320 орындық, сметалық құны 938 миллион. Соның 300 миллионы даму қоры арқылы қаражат қарастырылған. Қалған қаржысын жеке қаржыдан қарастырдық. Бүгінгі таңда 50-ге жуық қызметкерді жұмыспен қамтып отырмыз. Және де мына біздің жаңа осы тұрғын ауданы Астана 1, Астана 2 тұрғын аудандарының барлық осы балаларын қамтып жатырмыз. Даму қоры демеген және бір жоба кәсіпкер алтына елеусіз барын кондитер цехы. Мұнда оннан жасалатын өнімдер және адам ағзасына пайдалы қаранан шығарылады. Әлеуметтік желілер арқылы да тапсырыс қабылдайтын кондитерлік шағын цех басшылығы алдағы уақытта жұмыс ауқымын кеңейтіп, өнім түрлерін көбейтуді жоспарлап отыр. Даму қорының қолдауымен біз қазіргі таңда 6% жеңілдікте осындай несиені төлеп отырмыз. Ол кісілерге де көп рахметіміз бар. Осындай қорлардың бар болғанына біз көп-көп рахмет айтамыз. Осындай бизнесті халық үшін арналған осындай біздің жобамызға қолдау көрсеткеніне біз даму қорына шексіз ризамыз. Сонымен қатар біз аспазшы болам деген жастарды, жас емес, даже үлкен кісілерді біз оқытуға дайынбыз. Біз оқытамыз, үйретеміз. Осы жұмыс істеп жатқан қыздардың 50% бізден өзімізден үйреніп аспазшы болып кетіп жатыр. Даму қоры Қызылорда облысы бойынша аймақтық филиал. Мына ұлттық жобадағы болып жатқан шаруашылықтар және қарапайым заттар экономикасы бағдарламасының аясында болып жатқан шаруаларымызды көрсетіп жатырмыз. Биыл 10 айда алатын болсақ, субсидия құралы бойынша біз 935 кәсіпкерге 16,5 миллиард теңгенің көлемін құрайтын несиені субсидиялау шешімін қабылдап бердік, оң шешімін. Және де 990 жоба бойынша, кепілдік құрал бойынша 12 миллиард теңгенің көлемінде қолдау көрсеттік. Жылдың аяғына дейін тағы да қарқынды жұмыстар жасалға бел буып отырмыз. Даму қорының бүгінде Қазақстанның барлық облыстарында филиалдары бар. Осылайша кәсіпкерлерді қолдаудың арқасында жергілікті тұрғындарды тұрақты жұмыспен қамтуға мүмкіндік жасалып отыр. Динар Рахман, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.